Форумда қатысушылар, қонақтар, сізді шын көңілден Татарстанымызда Қазанда құрылған шат форумына біз 6-шы мәртебе өткерілер биыл, олар есе екі елдегі біргеліп бұлар жиында қатысушымыз. Әлбетте, форумда біз милләттәшләргә түгел, безнең кунакларыбыз да килә. Я хотел бы поприветствовать наших братьев мусульман России, которые приехали на столь важные для нас мероприятия, которые вместе с нами работают и в интересах нашей религии делают все для стабильности в нашей стране. Әлбетте, біздің форумыбыз ол дин мәселелері ғана түгел, диндер мәселелері көп. Өзара да біздің мәселелер бар. Біз ана жауаптар іздейміз. Біз бүтін мәселелерін де қараймыз. Біз өзіміздің милләтіміздің келешегі турында сөйлесеміз. Тіліміз, яшьтәріміз турында сөйлесеміз. Неше бүтін диндер біле әңгәме ұйыштырыла ол мәселелерін сөйлесеміз. Әлбетте біз бүгін күнде бик зор кеш. Міне шушындай форманы табып, біз шул мәселелерді ортаға салып, сөйлесіп, міне бүгін де бик керекті бізге келешек үшін документтарға біз қабыл етешекпіз бүгінгі күнде. Әлбетте, ол бізден бірдемлік бір-біріне тыңдау, ортақ фикірге келу ол бик керек еді. Бүгін ислам бойынша, ислам бик күшіленіп бара, аңа қаршылықлар бик зор. Әлбетте, исламны шығатырған, тұрышатырған күштері де бек көп. Бұл исламский государство деген проблема, терроризм деген проблемалар біле. Біз бұл ұшырақта бірге болып, маңа қаршылық қойырға керек. Әлбетте, ол Россия көлемінде келетін, ол бүтін дүния көлемінде ол проблема бар. Аны біздің жетекшілерді көре, көптен көргіне біздің президентіміз Владимир Владимирович Путиннің құшылы бойынша стратегический группы тізілді. Анда 28 елден 33 политик үшіке біздің елінде көрінеклі күшілеріміз бар. Хәм бұл группы біле үшіктерге мен қошылыма. Әлеметтенулына Татарстан Республикасы президентінің рахметі білдірілі. Әйтіп қосған проектлар еліміз мұсылмандары арасында діни яңарышқа, тәнни өсішке әгіне еғінді ясап қалмайынша, дүния көлемінде татарларыны таңыдуға, халықара мейданда еліміздің дәрежесін нығытуға, абыройын арттыруға да қызмет етеді. Барымыз да шахид. Россияны өз мәнфәғәтлерінен уаз кешіп, саясатымызды һәм иқтисадымызды басқа дәүләтлердің ихтияжларына бойсындырырға тілеген вазгиятта санкциялар саясатына қатнашмайша, хизмәттәшлікке туғыры қалған илләр арасында байтағы мұсылман илләре, шул исәптән стратегик партнер дәрәжәсендәге Түркия, ислам дөньясы һәм Русия арасында эшчәнлекне тирәнәйтү, үзара уңай карашны нығыту илебез өчен дә, илебезнең мұсылман милләтләре өчен дә, мұсылман илләренең үзләре өчен дә файдалы икәнлегенә ышанабыз.